Бәріңе сәлем, министр Мәдина Әбілқасымова көп балалы аналарға төленетін 16 мың теңгені көп деп айтқан еді. Желдеді министрдің дәл осы сөздері шу болып, мынандай фотоны мыңдаған адам бөлісті. Көбі Жансұлу Бисенғалиева сияқты халықтың жағдайын ойламайтын адамдарды лауазымды орынға не себепті отырғызады өзі деп сұрап жатыр. Дәуірі Әділбаева да министрдің өзіне 16 мың теңге айлық тағайындап қойса қайтеді деп айтыпты. Ғабит Үлібаев болса, Мәдина Әбілқасымованың сән салонына бір рет барғаны 16 мың теңгеден көп болатын шығар деп ашуланып отыр. Тіпті Ирина Исабекова деген көпбалалы ана Нұрсұлтан Назарбаевтан елдегі жағдайды білмейтін министрді орнынан алып тастауды сұрапты. Соның видеосын көріп алсақ. На каком основании такой министр занимает свое место? Вот я обращаюсь лично к вам, Нұрсұлтан Абишевич, с просьбой убрать такого чиновника, она не имеет права занимать это место, хотя бы на основании того, что она слишком далеко от нас, от смертных, как говорится. Енді Салтанат Тәшімова көпбалалы аналар күнін қалай көріп жүргенін президентке жеткізейік, ол да білсін деп жазып қойды. Сонымен бүгінге осы, Азаттықтың желдегі парақшаларына лайк басып, пікір жазып тұруды ұмытып кетпеңіздер. Келесі кездескенше.